Қазақстанда ана мен бала денсаулығы акциясы басталды. Бір айға созылатын шара аясында көп балалы отбасыларға медициналық көмек көрсетілет. Атап айтқанда дәрігер мамандарға қаралат, қымбат диагностикалық тексерулерден өтуге мүмкіндік алады. Сонымен қатар аналарға психологиялық және әлеуметтік қолдау көрсетуде қарастырылған. Ресми мәлімет бойынша облыста 23 мыңнан астам көп балалы отбасы бар. Күнделікті жасап жүрген анализдермен қарайық. Қандай қымбат гормондар болсын, биохимия болсын, жәнегі күті исследование керек болса, компьютерный томограф, ол және өздеріңіз біресіздер, Зырян Алтай ауданында, жәнегі Аягөз ауданында, қалада да бәр жерде бар, ана мен бала орталығында, сол көмікпен, жәнегі сол мүмкіншіліктермен бәрі қазір осымен пайдалануға болады. Тегін.